Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесі батыс елдерінің наразылық танытуына қарамастан Құранды өртеу әрекетін айыптады. Женевада Ислам ынтымақтастық ұйымының бастамасымен өткен кеңестің орнаулы 53-ші сессиянды Құранды қорғау әрекеттерін айыптау қарарының жобасы талқыланды. Дауыс беруге 47 ел қатысты. Құжатын қабылдауына 28 ел дауыс берсе, 12 ел қарсы болды. Ал 7 мемлекет қалыс қалды. Алжир, Аргентина, Бангладеш, Боливия, Камерун, Қытай, Кот-Ивуар, Куба, Эритрея, Габон, Гамбия, Үндістан, Қазақстан, Қырғызстан, Малави, Малайзия, Мальдив, Марокко, Пакистан, Катар, Сенегал, Сомали, Оңтүстік Африка Республикасы, Судан, Украина, Біріккен Араб Әмірліктері, Өзбекстан және Вьетнам қарардың қабылдануын жақтап дауыс берді. Ал Бельгия, Коста-Рика, Чехия, Финляндия, Франция, Германия, Литва, Люксембург, Черногория, Румыния, Ұлыбритания және ақш қарсылық танытты. Прагвай, Непал, Мексика, Гондурас, Грузия, Бенин және Чили қалыс қалды. Түркияның дауыс беруге құқығы жоқ. Себебі оның Біріккен ұлттар ұйымы адам құқықтарын жөніндегі кеңесінің байқаушысы мәртебесі бар.